Фотосинтез барлық тірі ағзалар үшін аса маңызды үдеріс. Өсімдіктер фотосинтез арқылы өзіне қажетті қоректік заттарды түзеді. Ал жануарлар мен адамдар үшін таза оттегінің көзі болып табылады. Фотосинтездің жүруі үшін белгілі бір негізгі жағдайлар қажет. Олар күн сәулесі, көмірқышқыл газы, су және хлорофилл. Күн сәулесі фотосинтездің негізгі энергия көзі. Жарық болмаса, бұл үдеріс жүрмейді. Көмірқышқыл газын өсімдік ауадан алады, ал суды топырақтан тамыры арқылы сіңіреді. Ал жапырақтағы хлорофилл пигменті жарық энергиясын сіңіріп, фотосинтезді жүзеге асырады. Фотосинтез нәтижесінде өсімдік қоректік заттар түзеді және оттегін бөледі. Бұл жер бетіндегі тіршіліктің сақталуына үлкен үлес қосатын үдеріс. Өсімдіктерде тек хлорофилл ғана емес, басқа да пигменттер болады. Мысалы, каротиноидтар жапырақтарға сары, қызғылт сары түс береді. Күз мезгілінде жапырақтардың түсінің өзгеруі хлорофиллдің азайып, басқа пигменттердің көрінуімен байланысты. Фотосинтезді зерттеу үшін ғалымдар түрлі тәжірибелер жүргізген. Ғалым Дэвид Латимер өсімдіктің оттегін бөліп, көмірқышқыл газын сіңіретінін тәжірибе арқылы дәлелдеген. Сондай-ақ жапырақта крахмалдың түзілуін йод ерітіндісі арқылы анықтауға болады. Егер жапырақта крахмал болса, йод тамызғанда ол көкшіл қара түске өзгереді. Бұл фотосинтез жүргенінің дәлелі. Ал егер өсімдікке су құйылмаса немесе жарық болмаса, жапырақтың түсі өзгереді, фотосинтез баяулайды немесе мүлде жүрмейді. Қорытындылай келе, фотосинтездің жүруі үшін жарық, су, көмірқышқыл газы және хлорофилл міндетті түрде қажет. Фотосинтез табиғаттың ең керемет құбылыстарының бірі. Ол бізге өмір сыйлайды.